Енді кәсіпкерлік негіздері мектептерде, колледждерде және жоғары оқу орындарында оқытылады. Осыған орай Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мұғалімдер мен оқытушыларға арнайы біліктілік курсын өткізуде. Аталмыш курс Оралда 19 тамыз күні басталды. Обыс бойынша статистикаға сүйенсек, жаңадан ашылған 10 кәсіпорының 9-ы алғашқы жылақ жұмысын тоқтатады. Бұл көбінесе кәсіпкерлердің құқықтық және іскерлік сауаттылығының төмендігінен туындап отыр. Сондықтан Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мектептің оқу бағдарламасына кәсіпкерліктің қыр-сырын үйрететін пәнін енгізу бастамасын қолға алды. Сами понимаете, что преподаватели мы. Біз оқытушылармен бірге тек кәсіпкерлік саласының негіздеріне ғана емес, сонымен қоса үйренушілер үшін кәсіпкерлік сауаттылықтарын арттырып, осы салада ауқымды жобалар құру үшін болашақта қажет болатын бизнестің әдіс-тәсілдерін, жолдарын үйрететін боламыз. Кәсіпкерлік негіздері пәні кәсіптік бағдардың негізі. Бұл пән бастау бизнес жобасының тәжірибесіне негізделіп жасақталған. Батыс Қазақстан облысы бойынша 78 мектеп мұғалімдерін, 48 колледж оқытушыларын және 28 жоғары оқу орындарын қамту жоспарланған. Оқу курстары бірден 3 оқу орында жүргізіледі. Кәсіпкерлік негіздері бойынша оқу курсының негізгі мақсаты жастарды бизнеске баулып, оларға кәсіпкерлік, экономика негіздері туралы базалық білім беру. Бұл курс 80 сағатқа жоспарланған. Кәсіпкерлік бағыт бойынша, өзім келетін құқықтық пәндер кафедрасы бойынша білім алатын студенттер заңгер мамандығымен қатар осы кәсіпкерлік бағытты да бірге игеріп өтсе, өте тиімдірек болар еді. Яғни кәсіпкерлікпен айналысу үшін заң саласында меңгерген жақсы. Яғни егер ол кәсіпкер өз құқығын білетін болса, толыққанды ол мана кәсібін жоғарғы деңгейде өткізе алады деп ойлаймын. Ағымдағы жылы кәсіпкерліктің егжей-тегжейлігіне аймақтағы колледждердің 50 мың студенті де қанығады. Жаңа пән мектеп бағдарламасына жоғары сынып оқушылар үшін, ал жоғары оқу орындарында соңғы курс студенттер үшін енгізіледі. Гүлсара Марат, Рүстем Ещанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.